Мағжан Жұмабаев қазақ әдебиетінің көрнекті өкілі 100 жылда бір туатын ақын. Өзінің жалында оттай ыстық жырларымен талай қазақтың жүрегін жылата білген алаш қайраткері. Жылдағы игі дәстүрге сай поэзия пайғамбарының мерейтойына орай ақиық ақынның шоқ жырлары оқылып, оқушылар арасында республикалық сайыс өтті. Республикалық мағжан оқуларына тәуелсіз мемлекетіміздің түкпір-түкпірінен 36 оқушы қатысты. Толығырақ әріптесім Майгүл Сейілбек баяндайды. Игі дәстүрге айналған мағжан оқулары бұйыл онлайн форматта өтуде. Дүбірлі додада еліміздің түкпір-түкпірінен 36 ұл мен қыз бас қосты. Олар өлен менің шолпаным айым күнім. Ақында бір балағой айға ұмтылған. Толқынмен толқын сырласып атты үш номинацияда бақтарын сынауда. Солардың қатарында Мамлют ауданы Бостандық орта мектебінің оқушысы Ақжол Садыржан да бар. Жырмен қоса сүйреген ақыл еді. Омбыда медресе тәмамдаған бойында парасаты жатыр еді. Кезінде Максим Горький досы болған, оларды біріктірген асыл арман. Бозбала қазылар алқасына өзі жазған жыр жұлдызы атты шығармасын оқып бердім. Бұл туындыны ол Мағжан атамыздың рухына арнап 14 жасында жазған екен. Мағжан атамызға арнадым. Ол кісінің бұрынғы солшылдық саясат кездеріндегі оны қаншама кезеңдерді сүріндірді ғой. Соның бәрін қазір ашық айтып, сол Мағжан атамыздың әруағын еске алдыруға тырысамын. Осы жердегі балаларды, осы Мағжан атамыздың әруағын ұлықтау мақсатында жазған осыдан. Бір күні қазақ тілі кабинетінде отырғанбыз. Сол кезде қазақ тілінде Мағжан атамыздың Мағжан деген кітабы тұрды, сол кітапты. Сол жерде кітапты оқыдым. Сол кісінің өлеңдерін оқу барысында мен Мағжан атамызға арнап өлең жазғым келді. Ал Қызылжар Абай орта мектебінің оқушысы Аружан Молдыбаева болса, Мағжан Жұмабаевтың от өлеңін талдап ғылыми жоба қорғады. Оны ол 2 аптаға жуық жазған, түрлі тарихи деректерді ақтарып, әдебиеттер мен мұрағаттарда сақталатын құжаттарды зерттеген. Осы ғылыми жобада мен Мағжан Жұмабаевтың от өлеңін қозғадым. Қазіргі жастарға, қазіргі әлемге не беретінін туралы айттым. Мен қорытындыға келгенде, мысалы, осы от өлеңін оқыған кезде және қазіргі жастар көбінесе материалдық жағынан көп қарайды, рухани жағынан өте аз келеді. 2010 жылдан бастап республикалық деңгейде өтіп жүрген бұл байқаудың басты мақсаты жастар арасында сөз зергерінің шығармашылығын насихаттау, отан сүйгіштікке тәрбиелеу. Байқауымызда 3 номинация бойынша өтіледі. Өлең менің шолпаным айым күнім, Мағжан шығармаларын жатқа оқу, мәнерлеп оқу сайысы. Екінші сайыс толқын мен толқын сырласып, Мағжан Жұмабаев шығармаларын бойынша зерттеу жұмыстарын жасау. Бұл зерттеу жұмыстары бойынша бізде облысымызды басқа байқауларға қарағанда, Абай байқауларына, Мұқағали байқауларына қарағанда, Мағжан байқауының ерекшелігі толқын мен толқын сырласып осы ғылыми жобада. Республикалық байқауда үздіктер арасынан алға суырылып, жеңімпаз атанған оқушылар дипломдармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Майгүл Сейілбек, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.